Ал шығыс Қазақстанда соңғы 3 күнде 3 бала терезеден құлап кетті. Алғашқы 2 оқиға Алтай қаласында болған. Атанасымен бір бөлмеде отырған 1,5 жастағы сәби 3-ші қабаттағы пәтердің терезесінен құлаған. Ал 2-ші жағдайда үйде жалғыз қалған 6 жастағы қыз бала 2-ші қабаттан құлап түскен. Қазір 2-і де ауруханада жатыр. Мамандардың сөзінше мұндай оқиғалардың көбі үлкендердің салғырттығынан болады. Көбіне-көп баланың салмағына шыдас бермей терезеге орнатылған тор түсіп кетеді. Бүгін Өскеменде 5 жастағы тағы бір бүлдіршін терезеден құлап түсті. Ему было 5 лет. 5 жастағы баланы 2008 жылғы апайымен пәтерде қалдырып, анасы дүкенге кетіп қалған. Сол сәтте кішкентай бүлдіршін 2-ші қабаттағы пәтер терезесінен құлап кеткен. Әртүрлі жарақатпен ауруханаға жеткізілді. Қазір облыстық ана мен бала орталығында ем алып жатыр.